Бүгін біз бұл жадысында сақталған құжаттармен жұмыс мүмкіндіктерін қарастырамыз. Атап айтқанда, Google дегеніміз не? Google Диспен қалай жұмыс жасауға болатынын қарастырамыз. Google Дис дегеніміз ақпаратты сақтауға арналған қолайлы және сенімді жады болып табылады. Бұнда біз ақпаратты сақтап қана қоймай, жаңа файлдарды құруға болады. Осы файлдармен басқа да пайдаланушылармен бөлісуге болады. Топтық жұмыс атқаруға болады. Осы Google Диск желісімен қалай жұмыс жасауға болатынын мен сізге егжей-тегжейлі айтып берейін. Google Диск жүйесінде жұмыс жасау үшін сіздің Google аккаунтыңыз болуы қажет. Яғни Google-ға тіркелу қажет. gmail.com сілтемесіне өтейік. Тіркелеміз. Барлық сұралған ақпараттарды толтырамыз. Менің өзімнің Google жүйесінде аккаунтым бар, сондықтан бірден Gmail-ға кірейік. Google Диск-қа кіру үшін нүктелермен белгіленген батырманы басамыз. Бұл жерде сізге қол жетімді барлық сервистер көрсетілген. Бұл жерден біз дискті таңдаймыз. Мінекей, бұл Google Диск интерфейсі. Бұл жерде сіз фотосуреттерді, бейнебаяндарды, кестелерді және де басқа құжат түрлерін сақтай аласыз. Google Диск-та тек Excel және Word файлдарын ғана сақтаймын, себебі олар жадыда көп орын алмайды және олармен онлайн жұмыс жасау өте ыңғайлы. Жеке Drive бөлімінде сіздің файлдар көрсетілген. Бұларды сіз Тор режимінде қарай аласыз, немесе тізім режимінде қарай аласыз. Келесі қол жетімді бөлім, яғни сізбен ғана бөліскен файлдар. Сіздің әріптестеріңіз немесе де басқа адамдар сізбен онлайн жұмыс жасай алады. Соңғы рет жұмыс жасаған файлдардың барлығы соңғы бөлімінде көрсетіледі. Егер сіздің файлдарыңыз көп болса, сіз оларды жұлдызшамен белгілей аласыз және оларды тез табу үшін жұлдызшалы бөлімге кіруіңіз қажет. Өшірілген файлдардың барлығы себетте сақталады 30 күнге дейін. Және де бұл жадыда орын алмас үшін сіз себеттен барлығын өшіре аласыз. Келесі жады. Бұл жерде сіздің файлдарыңыз ғана көрсетіледі. Жалпы кез келген қолданушыға Google тек 15 гигабайт орын ғана тегін бөлінеді. Қалған орын алу үшін сізге сатып алу керек. Қазірге менің тек қана 1000-ға жуық мегабайтым ғана қолданылды. Қосымша жады керек болған жағдайда мен оны сатып ала аламын. Оның құны 6900 теңге жылына, немесе де 200 гигабайт 9900 теңге жылына. Google Диск-та, мысалға жаңа батырмасын бассақ, бұл жерде файлды жүктеуге, қалтаны жүктеуге, Google Docs, Sheets, Slides, Forms және де тағы басқа құжат түрлерін құруға болатынын көреміз. Жаңа қалта ашып көрейік. Мысалы атауы топ болсын. Мінекей, біздің жаңа қалтамыз дайын. Бұның ішіне біз жаңа Google Doc файлын ашуымызға болады. Бұл файлдың атауын, мысалы, жоба деп сақтайық. Біздің файлымыз. Кестені құрып көрейік. Бұл файлдың атауын біз есеп деп жазайық. Мінекей біздің файлымыз. Кез келген файлды біз бөлісе аламыз. Ол үшін бөлісуді батырмасын басамыз. Ол адамның электронды поштасын жазамыз. Немесе көшіріп, ол адамға біз SMS арқылы жіберуімізге болады. Бөлісумен қатар бұны басқа жерге жылжыта аламыз, немесе жылжышамен белгілей аламыз.
атын өзгерте аламыз және мәліметтерді көру арқылы осы құжат арқылы мәліметтерді аламыз. Мысалы, мен иесі, мен өзгертілген уақыты, ашылды, жасалған күні. Әрекеттер. Бұл жерде бұл файлмен қандай әрекеттер жасадыңыз, бұл жерде барлығы жазылады. Қажет болған жағдайда бұл файлды сіз жүктей аласыз, өзіңіздің компьютеріңізге немесе ноутбугіңізге, сонымен қатар жоя аласыз. Жойылған файл себетте сақталады. Параметрлері арқылы сіз тілді ауыстыра аласыз, хабарландыруларды басқара аласыз, сонымен қатар қолданбаларды өзгерте аласыз. Компьютерге сіз драйв жүйесін орната аласыз, яғни компьютердегі сақталған барлық құжаттар автоматты түрде онлайн жадыда сақталады. Уақытты үнемдеу үшін осы пернелер тіркесін аласыздар. Бұл сізге кейбір әрекеттерді тестеуге көмектеседі. Жалпы Google диск жадысымен танысу аяқталды. Назарларыңызға рахмет.